Быйыл Сыр Сүлейі Омар Шорай ағылының туғанына 145 жыл. Осыған орай Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының және қала әкімдігінің қолдауымен «Бабалар сөзі даналық көзі» атты республикалық мінәжат жырлар фестивалі өтті. Сан ғасырлық тарихы бар қазақ әдебиетінің мол мұрасының бірі мінәжат жырлар. Бұл жанр сыр бойындағы жыраулық өнердің өрісін кеңейткен сүлейлердің шығармаларында жиі кездеседі. Дегенмен соңғы жылдары мінәжат жырлардың ұмыт болып бара жатқаны рас. Жыр фестивалінің мәртебелі қонағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы көне діни өлеңдерді насихаттауға көңіл бөлген сыр бойлықтарға алғысын жеткізді. Біздің дініміз осы жырлар, дастандар арқылы кеңінен дініміз қанат жайған. Осы біздің салтымызды, бабалардың жолын жаңғыртып жатырмыз. Алла ниетімізді қабыл етсін. Жиынымыз берекелі болып, өміршең болып, басқа өңірлерде де иншалла бұл жалғасын Алла нәсіп етсін. Омар Шораяғұлы сыр өңіріндегі шоқтығы биік сүлейлер, Ешнияз Сал, Балқы Базар, Кете Жүсіп, Дүр Оңғар, Қарасақал Ерімбеттен тәлім алған. Ол 20-ға жуық дастан мен мысалдар, 250-ден астам өсиет, жыр терме жаст. Соның біразы бүгінге дейін ел жадында жатталды. Шайырдың шығармашылығында мінәжат жырлар да кездеседі. Мұхаммед атам ұрсалым, жас қалда ата аналан, сәбірей сапа күпірді, айма деп рахмат панадан. Тілегін тілін үмметтім, бір сағат қали болмады, зікір тасқы санадан, едей көрген мехнатын, нышана болып қалатты бұрынғы өткен данадан. Жыраулардың, сүлейлердің жыр қорын ақтарғанда, соның ішіндегі үлкен бір тарауы мінәжат жырлар болып табылады. Мінәжат жырлар дегеніміз бұл Аллаға мадақ, халықты, қауымды ізгілікке, имандылыққа шақыру бағытында жазылған жырлар. 2021-2022 жылдары жастар арасында облыстық мінәжат жыр конкурстары өтті. Міне енді сол деңгейден өсіп, республикалық деңгейде фестиваль болып ұласып жатыр. Фестивальдің ерекшелігі мынау келіп өскелең ұрпақты, жас ұрпақтарымызды рухани тәрбиелеуге, мынау дін мен дәстүр сабақтастығын нығайта отырып, болашағымызды айқындайтын мынау іс-шара деп білеміз. Фестивальде еліміздің әр өңірі мен аудандардан келген 14 қатысушы өнер көрсетті. Олар Омар Шораяғұлының бір шығармасын және еркін тақырыпта жыр терме орындады. Қатысушылар арасындағы ең кішісі 7 жастағы Нөсер Айдос. Ол жақында ғана жас жыршылар байқауының жеңімпазы атанған. Жасым 7-де. Омар Шораяғұлының «Құлын» деген шығармасын орындадым. Омардың зарлы тәліп дастанын жатқа білемін. Мен өскенде жырау боламын. Сыр өңіріндегі жыраулық мектептің жалғасы осы өрендер. Сондықтан мұндай мазмұнды шаралардың берері мол. Бұл бір жағынан жақын жырға сусаған жұрттың рухани баюына сеп болары сөзсіз. Қозы көрпеш, Асыраулы Шыңғыс Махамов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.